Өмірде болған оқиға бір шөлмек сыра. Жазушы Айжарыққа бүгін аяқ астынан мектептен телефон соқты. Жай мектеп емес, немересі оқитын мектеп. Хабарласып тұрған сынып жетекшісі, әрі математика мұғалімі Сағила деген апай. Дауысы тым зілді, әр сөзі ебінің желіндей ызғарлы. Алдын ала ақтыру, үрей салу ойы бар ма, қалай өзі? Сіз Айжарық ағай боларсыз. Мектептен мазалап тұрмыз. Иә, құлағым сізде. Қай мектеп? Немереңіз оқитын мектеп. Тұңғыш немереңіздің бізде оқитынын ұмытпаған шығарсыз. Ұмытқан несі? Ердәулет қой, айтып тұрғаныңыз. Құдай қаласа, ол биыл мектеп бітіруге тиіс. Сол бітіру жағы не ғайбыл болып тұр ол? Ердәулетіңіз оған дейін мектептен шығып қалмаса? Не дейді? Ол бала не білдіріп қойды соншама? Ертең сағат 11-де педсоветте немереңіздің ісі қаралады. Келіңіз, сонда бәрін естисіз. Ердәулеттің өз үйі, ата-анасы бар емес пе? Оларға хабарластыңыз ба? Ұлыңыз іссапарда жүр екен, ал келініңізбен тіл табыса алмадық. Атасына айтыңыз деді. Сонымен ертең келесіз ғой. Айжарық бір күнінің босқа өтетін болғанына іштей қынжылса да амал жоқ. Жарайды, барайын деп келісім берді. Я, қалайда баруға тура келеді. Мектепте балаң не немерең оқиды екен, мәлім дәрежеде сен оларға кіріп тарсың. Олар бейне бір сенің бір қимасыңды аманатқа ұстап отырғандай секілді. Кеңес дәуірінде мұндай міндетсіну, болдану деген болмаушы еді. Осының бәрі соңғы кезде дүние саудаға айналғаннан шыққан пәле ғой. Жаңағы мұғалімді көрдіңіз ғой, аяқ асты қалай сөйлейді. Қазір мұғалімдер балаға қоятын бағасына дейін бұлданып өткізеді. Сөздерінен алдыма келіп иілмедің, жорғалап тұрмадың деген қиястық сезіледі. Амал жоқ. Келесі күні жазуын тоқтатып, уәделі мерзімге жарым сағат қалғанда мектепке қарай аяңдады. Мектеп пен үй арасы бәлендей қашық емес. Көлікке отырмай әдейі жаяу жүріп келеді. Уақыт мамырдың орта шені. Аспан ашық, ауа райы тамылжып тұр. Тал теректер жапырақ жайып, Алматының нағыз гүлге оранған кезі. Тек мына бір тоқтаусыз ағылған машиналар тасқыны мен солардан шыққан түтін мен газ тынысыңды тарылтады. Алматының өкпесі қысылып, апқынып тұрған тәрізді. Соңғы жылдары әсіресе жер тауарға айналғаннан бері қалада ашық алаң қалдырмай үймелете үй салып тастаған. Әр сотық жерді жекелерге бұлдап өткізген қаланың бұрынғы әкімі миллиондарды қалтаға басты да шетелге тайып тұрды. Қайда барасың? Мұның қалай деген ешкім болған жоқ. Жемтіктес достары әркімнің асыл мүліктерін арнаулы самолетке тиіп, ақ жол тілеп ұзатып салды. Өтіп бара жатқан өмір. Айжарықтың бір кезде оқу іздеп Алматыға келгеніне де 50 жылға таяп қалыпты. Шіркін, сол кездегі Алматы қандай еді? Үйлері аласа болғанымен, бау-бақшаға оранған қала айқай шусыз, әрі тап-таза тұғын. Күзде жазғы демалыстан қайтқанда апорттың аңқыған иісі танауыңды жарып жібере жаздаушы еді. Көшеде бір қабатты қора жайлардың дуалынан көздің жауын алып, алма асылып тұратын. Көшелерінде адам аяғы сирек. Бұл алғаш көргенде Алматының 350 мыңдай ғана тұрғыны барды. Қазір қанша болды екен? Халық саны содан бері 5 есе өсіп кеткен шығар. Бірақ ол кезде Алматы қазақтың астанасы саналғанмен, бұл қала негізінен келімсектердің баспанасы еді. Қазақстанның мемлекет деген аты ғана. Ашығын айтқанда, империя құзырындағы көп провинцияның бірі тұғын. Былай қарасаң, қалада не қажеттінің бәрі бар. Мектеп, аурухана, жоғарғы оқу орындары, театр, неше алуан дүкендер, азық-түлік молшылығы. Алайда осының бәрі осындағы ұлт үшін емес, осы елді билеп төстеуге келген өктем ұлттың өкілдері үшін жасалған дүниелер. Бір ата-ана ұлттар тілін,
дәстүрін ұмытып кетпесін дейтін қамқор үкімет қайда? Совет халқы деген Айдармен тез арада орыстанып кетсе тіпті жақсы. Иә, бүгінгі әңгіме мектептен шықты ғой. Сенесіз бе? Өткен ғасырдың 60-шы жылдарында дейін республика астанасы Алматыда бірде-бір қазақ мектебі болмапты. Бодан жұртым өз тілінде оқып жетілсін деген қожайындар мүлде ойламаған. Ал бізге өз тілімізде оқитын мектеп керек дегенді бағынышты құлдарда айта алмаған. Ұлт қамын ойлауға тиіс. Қазір мақталап жүрген мүйіз қарағайдай ғалымдар мен жазушылар империя зорлығына үнсіз бойұсынып, бізге қазақ мектебі керек дегенді айта алмай, өз балаларын еріксіз түрде орыс мектебінде оқыта берген. Қазақтың өз ұлтынан безген ең алғашқы мәңгүрт ұрпағы Алматыда осылай қалыптасты. Бір есептеп ол кездегі аға буынға сөгіс те жоқ. Империя әр 10 жыл сайын ұлтшылдыққа науқан ашып, зиялы қауымның қаймағын сыпырып отырса, бізге өз тілімізде оқытатын мектеп керек дегенді батылы барып айта алмайды. Ал қазақша балабақша дегенді ауыз қалмай-ақ қойыңыз. Алматыда 100 мектеп болды, 100-ден астам балабақша болды. Солар түп-түгел орысша еді. Тілі орысша шыққан баланы қазақшаға қалай оқытарсың? Осыны сезген қазақтар 1980 жылы өлдім, талдым дегенде Алматыда қазақ бүлдіршіндеріне арнап ер төстік атты жалғыз балабақша ашты. Осыны естігенде Мәскеудің құбыжық көргендей шошығанын сұрама. КПСС органы, Правда газеті ұялмай қызармай сол жалғыз балабақшаны ұлттар достығына қарсылық деп тауып, үсті-үстіне сын мақалалар жазды ғой. Қандай астамшылдық, неткен өктемдік десейші. Өздерінен басқа адамды адам құрлы көрмейтін осы сасық кеуде ғой империяның түбіне жеткен. Ал Алматыда тұңғыш қазақ мектебінің қалай ашылғаны Айжарықтың қазіргідей көз алдында. Бұл бір ойда жоқта сәті түскен іс болды. Рас, қалада оған дейін де қазақша оқытатын 1-2 мектеп болған екен. Бірақ олар қала тұрғындарына емес, облыстағы малшылардың балаларына арналған мектеп-интернаттары болатын. Қала тұрғындарына да қазақ мектебі керек деген пікір баспасөзде ауық-ауық көтерілгенмен, көптен бері іске аспай жүретін еді. Ол үшін құрғақ сөз емес, тәуекелге бел буған іс керек еді. Сол іскерлер де сахнаға шықты ақыры. Бұл жолы да көш бастаған көнтерлі кәрі құлдар емес, жігерлі жастар. Сенесіз бе? Ғасыр бойы орындалмай келген сол міндетті, ұлт қамын ойлаған 7 жанкешті бірнеше айда атқарып шықты. Сол жетеудің бір жас жазушы Айжарық та сол ашқан оқу орны бүгін өзі іздеп келе жатқан мектеп еді. Жаңылмаса 1970 жылдың көктемі болар. Өзара пікірлес бір топ жанкешті Алматыда қазақ мектебін қай жерден қалай ашсақ екен деп жүргенде, бір күні Карл Маркс, қазіргі Қонаев көшесі мен Киров, қазіргі Бөгенбай Батыр көшелерінің қиылысында бір жаңа мектеп үйі бітіп тұр екен деген хабарды құлаққа тиді. Барып көрсе бәрі рас. Саңғыраған жаңа мектеп салынып бітіп, ұзаса бірер айлық қана шаруасы қалыпты. Қалайда осы мектепті қолға түсіру керек. Осы оймен жаңағы 7, мұның 4 жас жазушылар, 3 жас ғалымдар бас қосты да сол кездегі оқу министрі Кенжалы Аймановтың қабылдауына кірді. Министр жасы 50-лерге енді келген, орта бойлы, қорғасын құйған, сақадай келісті кісі екен. Топтанып жүрген жігіттерді таңырқай қарсы алып, жылы жүзбен бұйымтай сұрады. Жігіттер айтар сөздерін жұптап, күні бұрын дайындалып барған. Бірнешеуі кезектесе сөйлеп, бұйымтайларын жеріне жеткізіп ашып айтты. Осылай да осылай. Қазаққа мектеп керек. Республика астанасы саналатын бас қалада қазақша оқытатын бір мектептің болмауы былайғы елден ұят. Биылғы оқу жылында бізге қалайда мектеп ашып беріңіз.
дегенді. Дайын тұрған мектеп жоқ қой. Табан астында оны қайдан табам? Деді министр шын қиналып. Сіздің жұмысыңызды жеңілдету үшін біз мектепті де тауып келіп отырмыз, деді Айжарық жігіттердің атынан. Киров пен Маркс көшелерінің қиылысында жаңа салынған мектеп үйі бітіп тұр. Бізге соны берсеңіз де жетеді. Ойбай-ау, ол 1000 балалық үлкен мектеп қой. Оны толтыратын оқушыны қайдан табасыңдар? Табамыз, десті жеті жанкешті. Мектеп үйі мен ұстаздар ұжымын жасақтап берсеңіз болғаны, бала жинау біздің мойнымызда. Әй, білмеймін. Мұның аяғы да ана жылғыдай қой болсынға айналып кетіп жүрмей ме? Деді министр әлі де сенер-сенбесін білмей. Біздің қазақты білесіңдер, баласын алысқа апарғысы келмейді. Одан көрі үйінің қасындағы орыс мектебіне бергенді қолай көреді. Бала жиналмай, еңбектерін зия кетіп жүрмей ме? Басты кем, күзде 1000 бала жинап келсеңдер, мектеп үйіне қоса мен мұрнымды кесіп берейін сендерге. Сөз осымен бітті. Министр мектепке үй беретін болып, жазушылар бала жинауды міндетке алып, екі жақ серттесіп айырылған. Не керек, сол жылы жеті жанкештінің жолы болды. Сөйтсе бұл мектеп дегеніңіз қазақтың жарылғалы тұрған жарасы екен. Көмекшілер бірден табыла кетті. Көп ұзамай алғашқы жетеу 70-ке айналды. Қолдарына тізім ұстап, көше-көшені кезіп жүрген адамдар. Не керек, тамыз айында 1000 емес 1500 баланың тізімі дайын болды. Балалардың аты жөні, мекен жайы, телефоны түгел жазылған. Жеті жанкешті сол тізімді көтеріп, министрдің алдына тағы кірді. Көңілдері көтеріңкі, тау құлаттарда екпінмен кірген. Кенжеке, 1000 бала жинай алсаңдар, мұрнымды кесіп берейін деген сөзіңіз? Оны бізді қайрау үшін әдейі айтқан боларсыз. Мұрныңыз орнында қалай берсін? Бізге тек тағы бір мектеп қосып берсеңіз болғаны? Неге? Бір мектеп аз болып тұр ма? Бала сыймай жатыр, Кенжеке. 1000 емес, бала саны 1500-нан асып кетті ғой. Сенбесеңіз міне, тізім. Деп, бұл кезде қалың бумаға айналған тізімді министрдің алдына жайған. Сондағы министр Аймановтың қуанғанын көрсең. Сөйтсе, өз тұсында Алматыда қазақ мектебін ашу, ол кімнің де арманы екен ғой. Өздігінен бастама көтеруге лауазымы жол бермейді. Ал сол арманды іске асыратын көмекшілер табылғанына бәйбішесі ұл тапқандай қуанды. Орнынан атып тұрып, жігіттердің қолдарын жағалата алып шықты. Жарайсыңдар, бауырлар, азамат екенсіңдер. Иығымнан бір батпан жүк түскендей жеңілдеп қалдым. Ал орын жағына саспаңдар. Сол мектептің дәл қасында 300 балалық бастауыш мектеп бар. Жақсы хабар әкелгендерің үшін сүйіншіге сол мектепті қосып берейін. Министр сөзінде тұрды. 1500 бала зорға сыйған тұңғыш қазақ мектебінің ашылуы алматылықтар үшін зор мереке болды. Онда Айжарықтың үлкен ұлы Арман 5-ке жаңа толған, одан кейінгісі 3-те, одан кейінгісі 1-де дегендей. Бір жағы сол балалардың қамы ғой, жүгіріп жүргені. Кейін балалардың бәрі ашылуына өзі атсалысқан сол мектепке оқытты. Ол кезде Айжарық қаланың батыс жағында тұратын. 7 жасар Арманды мектепке 1 айға дейін тасығаны есінде. Қазіргідей машина қайда, қашанда адамға толы автобусқа зорға ілінеді. 66 нөмірлі автобус бүгінге дейін көз алдында. 1 айдан кейін ұлы өзім барам деген мінез шығарды. Себебі өзі сияқты балалар мектепке жалғыз өздері барады екен. Айжарық оған көнген болып, бірақ балаға білдірмей, екінші есіктен автобусқа қоса кіріп, 1 апта сыртынан бақылағанын есінен кетпейді. Зымырап өтіп жатқан заман. Бір кезде балалары оқыған мектепте енді немерелері оқып жүр. Қазір Алматыда қазақ мектептері ондап саналады. Тәуелсіздік алғалы жыл сайын қосылып жатыр. Тек сол көп мектептің біріне министр Аймановтың аты берілмеуі өкінішті. Сан жағынан кемдік жоғау. Мәселе мектептің сапасында. Қазір қазақ мектептері туралы әралуан пікір айтылуда.
Біреулер орыс мектептерімен салыстырғанда қазақ мектептерінің деңгейі тым төмен деп айтады. Бәлкім бұл сөздің не жаны бар шығар. Басқа мектептерді кім білсін, бір кезде өздері ашқан тұңғыш қазақ мектебінің де дәрежесі баяғыдай болмаса керек. Шен құмарлау еліміз ғой. Сол мінезіміз мектепке де жұққан болар. Бір мұғалімнің лебізін кеше естіді ғой. Бұған құрмет білдірудің орнына немереңізді мектептен шығарамыз деп дікілдеп тұр. Ұлтқа жан ашып, ұрпақ баулап отырған адамның сөз емес қой бұл. Мектептегі оқу тәрбие жұмысы құлдырап кетсе, осының себептері аз болмауға тиіс. Айжарықтың пайымдауынша, соның ең басты себебі мектептен еркектер кетіп оқу тәрбие жұмысының бірыңғай әйелдердің құзырына қалып қоюында. Кеңес заманында отбасының қожасына айналған ұрғашы жұрты әлі күнге дейін мектептің тізгінін де ешкімге бермей келеді. Мектепте ер мұғалімдердің болмауы қыз балаларға ештеңе емес, ұлдардың соры. Мектепте ер мұғалім болмаса, болашақ азаматқа еркектің мінезін, өнеге үлгісін, ойлау жүйесін кім дарытады? Жас жеткіншек кезінде үлкендерге ұқсағысы келіп тұратын ұл бала кімге еліктейді? Кімді бір тұтады? Кімді пір тұтады? Бұл жағдай әкесі бар балаларға да оңай емес. Ал жалғыз басты жесір әйелдің қолында өскен ұлдардың күні не болады? Ондайлар ерлердің тәлім тәрбиесінен мәхрұм қалып, үйде де, түзде де әйел ақылынан әбден ығыр болуы мүмкін ғой. Осындай сан түрлі ойлардың шырмауында келе жатып, Айжарық діттеген жеріне қалай жеткенін өзі де білмей қалды. Осыдан 30 жыл бұрын салынған сол баяғы мектеп, қос қабатты бетон қабырғалары. Бір кезде осының қолға түскенінде қалпақтарын аспанға атып қуанған еді. Содан бері талай жөндеуден өтіп, талай рет сыланып сырланғаны көрініп тұр. Бұл мектепте директор тұрмайды әйтеуір. Әр 2 жыл сайын ауысады да жатады. Мектепте мұғалім боп жүрген 100-ге жуық әйел бар. Олардың талқысына кім шыдайды? Айжарықтың бұл жаққа көптен келіп тұрғаны. Ана жылы немересі алғаш мектеп есігін ашқанда бір келген, содан қайтып атбасын бұрған емес. Немеренің өз әке-шешесі бар. Олар да бала оқытып көрсін, бала қадірін білсін. Айжарық баяғы сораппен мүдір бөлмесін оңай тапты. Қалалық оқу бөлімінен былтыр ғана ауысып келген жалпақ бет сары әйел Айжарықты мүлде танымайтын болып шықты. Сіз кімге келдіңіз? Деді төрде отырған қалпы мұның бетіне адырая қарап. Мен Ердәулет деген оқушының атасы едім. Педкеңеске қатысасың деп шақырған соң келіп тұрмын. Педсоветке әлі 15 минуттай уақыт бар. Дәлізде күтіңіз. Деді директор әйел әлде бір қағазға үңілген күйі. Дүниені бір өзі тіреп тұрғандай сызданып келіп сөйлейді екен. Жазған құлда шаршау жоқ. Айжарық амалсыз дәлізге шықты. Жүрген жерінде құрмет қолпашқа үйренген жазушы едәуір қоңыл таңсып. Жазған құлда шаршау жоқ. Айжарық амалсыз дәлізге шықты. Жүрген жерінде құрметке үйренген жазушы едәуір ыңғайсызданып қалды. Жарайды, жазушы демей-ақ қойсын, жасы ұлғайған адам ретінде орындық ұсынып, жылы қабақ танытуға болады ғой. Жоқ, бұлар ата-ананы сыйлауды қойған. Әркімнен бірдеңе дәметіп, жаман үйренген. Сәлден соң мұның қасына тағы 2 әйел келіп қосылды. Бірі жас, екіншісі егде. Олар да кеңеске шақырылғандар болса керек. Жастау әйел Айжарықты біледі екен. Аман сәлемнен кейін өзінше мұны арқа тұтып мұңшаға бастады. Айеке, келгеніңіз қандай жақсы болды. Оқу жылы аяқталарда 11-ші сынып оқушысын мектептен шығарады деген не сұмдық. Сіз мұның қайдан шыққан әңгіме екенін білдіңіз бе? Деген жыларман күйге түсіп. Менің де келіп тұрған бетім осы. Әлі ештеңеден хабарым жоқ, деді Айжарық шынын айтып. Әлгі біздің үйдегі жүгірмектен сұрасам, ештеңе айтпайды. Жатқан бір құпия болды ғой. Ал сіздің немереңіз одан гөрі орнықты ғой. Бұлар не бүлдірген екен сонда?
Бүлініп қалған ештеңе жоқ шығар, сабыр етіңіз, қазір естиміз, деп Айжарық әйелді жұбатқан болды. Көп ұзамай бұларды ішке шақырды. Директор бөлмесіне біраз адам жиналып қалыпты. Кілең апайлар, директордың өзі, оның 2 орынбасары, жетекші мұғалімдер, мектеп бойынша сайланған ата-аналар комитетінің төрайымы. Түгел ұрғашы жұртынан. Бейне әйелдер еліне келген сияқтысың. Айжарық еріксіз езу тартты. Маңайда өзінен басқа еркек кіндік жоқ екен. Бұл неткен молшылық. Кеңестің тізгінін ұстаған директор апай сөзді тым арыдан бастады. Егемен еліміздің оқу-ағарту саласындағы табыстары, елбасының әкелік қамқорлығы мен биылғы жолдауда айтылған тапсырмалары, жастарды отаншылдық рухта тәрбиелеу, бәрі тілге тиек болды. Осыларды айта келіп, мектебіміз оқу-тәрбие жұмысында зор табыстарға жетіп, үнемі алда келе жатыр еді. Бір қарын майды, бір құмалақ шірітеді дегендей, шектен шыққан 3 бұзақының қылығы бетімізге салық болайын деп тұр, деп аз-кем тыныстады да, осыдан 10 шақты күн бұрын, яғни 1 мамырда өткен оқшау оқиғаны баяндап кетті. Сөйтсе, 1 мамыр күні Алматы мектептерінің бүкіл қалалық сенбілік болған екен. Бұл мектептің оқушылары осы төңірекпен іргедегі Панфилов паркінде тазалық жұмыстарын жүргізген. Бәрі ойдағыдай өтіп, мектеп ұжымы қалалық оқу меңгермесі тарапынан алғыс алуға жақын тұрған. Тек әлгі оңбаған 3 оқушының оғаш қылығы болмағанда, осы араға келгенде Айжарық шыдай алмай кетті. Сонда олар не істеген? Кісі тонаған ба, әлде дүкенге ұрлыққа түскен бе? Осыншама елді дүрліктіретіндей, ол үшеуі не бүлдірді екен? Сәл сабыр етіңіз, жолдас ата-ана. Фамилияңыз кім еді? Я, әлгі Ердәулеттің атасы екенсіз ғой, деді мектеп директоры бұған сәрлене қарап. Кісі тонап дүкенге түспесе де, ол үшеуі ішінде сіздің немереңіз де бар. Мектеп оқушысына лайықсыз қылық көрсетіпті. Басқалар еңбек етіп жатқанда, өмірінші А сыныптың 3 оқушысы көлеңкеде отырып, көшпелі жаймадан сыра алып, ішкен көрінеді. Бұл аз ба сізге? Кісі басы 1 шөлмек сыра ішкенін өздері мойындап отыр. Осыны естігенде Айжарық қуанғаннан қарқылдап күле жаздады. Ту, сарамас. Балалар оқыста бірдемені бүлдірді ме деп қорқып еді тәйірі, 1 шөлмек сыра ма? Қоңыраулатып жүргендері. Педагогикалық кеңесте қаралатын бірнеше мәселе бар. Бірінші кезекте жаңағы 3 оқушының мәселесі, деді мектеп директоры сөзін жалғастырып. Не істейміз? Үшеуін де мектептен шығарамыз ба? Жоқ әлде қылмысқа бастамашы болған біреуін тауып, соны ғана жазалаймыз ба? Мектеп бітірейін деп тұрғанда 3 бірдей оқушыны оқудан шығару тым обал ғой, деді егделеу апайлардың бірі. Қалайда шара қолданбаса болмайды, өйткені жоғарғы жақтан құлақтанып қалыпты, деді мүдірдің тәрбие жөніндегі орынбасары. Үшеуін осында шақырыңызшы. Бастаушы кім, қостаушы кім екен? Анықтайық, деді барынша малынып киінген ата-аналар комитетінің төрайымы. Мектеп директоры қаққандай болды ма, 11-ші А сынып жетекшісі сыртқа шығып кетті де, сәлден соң ішке 3 баланы ертіп кірді. Бала емес, 17-18-ге келіп қалған сындардай жігіттер. Сабақтан шыққан беттері болса керек, мұнда кімдер отырғанын енді біліп, абыржып қалғандары байқалды. Оларға отыратын орындықта жоқ, үшеуі босағада тұр. Айжарықтың немересі Ердәулет ортада. Атасын қарап, біздің халді көрдің ғой, дегендей жымия күліп қойды. Ал қане, мына ата-аналарының көзінше айтыңдаршы, сенбілікте сыра ішкендерің рас қой, деді директор апай сөз бастап. Балалар бұған дейін де талай тергеуден өтіп, әбден жалыққан сияқты, біз сыра ішкеніміз рас, деп талай рет айтқан жоқпыз ба? Деді Тимур деген қоңыржай өңді бұйра бас бала ренішін жасырмай. Кім бастады? Сыра ішейік деп алғаш айтқан кім? Ақшаны кім шығарды? Деп бір бүйірден директордың тағы бір орынбасары илікті. Ешкімде сыра ішейік деп үгіттеген жоқ. Үшеуміздің де сусын ішкіміз келді. Ақшасын тиындарымызды қосып,
бөліп төледік, деді Әнуар деген ұзын бойлы аққұба бала. Сонда sıрадан басқа сусын құрып қалды ма? Неге балмұздақ жемедіңдер? Неге лимонад алып ішпедіңдер? Деп мына жақтан қанын ішіне тартып, сынып жетекшісі қадалды. Мыналардың қасында сот та, прокурор да жолда қалатын шығар. Өздері кәдімгі тергеушідей түстерін суытып, сұрланып алады екен. Ол жерде балмұздақ болмады, лимонад таусылып қалыпты. Амал жоқ, күн ыстықта шөлдеген соң сыра іштік, деді Ердәулет бір түрлі жалыққан сыңай танытып. Ал, сыра ішейік деп бастаған кім? Деді. Ешкім де емес, үшеуміздің де ішкіміз келді, іштік. Сол жетпей ме сіздерге? Деді Ердәулет мыналардан құтқаршы дегендей атасына жалпақтай қарап. Үшеуі сыра ішейік деп бір мезгілде хормен айтқан болды ғой, деді мектеп мүдірі оқушыларды кекетіп. Оның бұл сөзіне бағынышты апайлар да бір күлісіп алды. Ойпыр-ай, мыналар неткен қатыгез адамдар. Әншейінде әйелдерді мінезі жұмсақ қайырымды деп естуші едік. Сонымыз бекер болып жүрмесін, деді Айжарық ішінен. Біз сендерді 10 жыл бойы шыншылдыққа, адамшылдыққа, отанның адал ұлы болуға тәрбиеледік қой. Ал сендердің бұл істеріңе жол болсын, деп бір қартаңдау апай бастығына жағымданып. Талай қайталанған жаттанды сөздерді 3 оқушы тыжырана тыңдады. Олардың өз апайларын сыйламайтыны, керек десеңіз менсінбейтіні түрлерінен көрініп тұр. Кеңесте ата-аналардың отырғаны естеріне түсті ме? Мектеп бастығы бір сәт бұларға да назар аударды. Ал, құрметті ата-аналар, сіздер не айтасыздар? Деді сол сұрланған қалпы. Бала тәрбиесі сізбен бізге ортақ. Баланың ішкілікке бейім болуы көбінесе отбасына байланысты, деп кінәнің ауыр жағын ата-аналарға аударғысы келді. Ата-аналар деп отырғаны 3 адам, 2 әйел, 1 еркек. Әйелдер сіз сөйлеңіз деп Айжарыққа жол берді. Жарайды, мен бірдеңе айтайын, деді Айжарық бойын тіктеп. Ол үшін балалар сыртқа шыға тұрсын. Өйткені менің сөзім негізінен ұстаздарға қаратылған. Балалар, сендер шыға тұрыңдар, бірақ ұзап кетпеңдер, деп ескертті мектеп бастығы. Онсыз да әрең тұрған балалар асығыс шыға жөнелді. Менің айтарым, өз басым жаңағы балаларға дән риза болып сүйсініп отырмын, деді Айжарық. А дегенде апайлардың көзін атсыздай қылып. Балалардың адамгершілігіне, уәдеге беріктігіне, қасындағы жолдасын сатпағанына көңілім толып қуанып қалдым. Егер жаңағы жерде менің немерем сыра ішейік деген, Әнуар не Темір деп қасындағы жолдасын ұстап берсе, мен оны өмір бойы жек көріп кетер едім, деп көңілін сәл демдеп алды. Мен сіздерді түсінбедім, апайлар. Бір шөлмек сыраға бола, жазықтыны ұстап бер деп, өз шәкірттеріңізді сонша қинағандарыңыз не? Сіздерге кім керек өзі? Өз басының амандығы үшін тар жерде жолдасын ұстап беретін обасыз сатқын керек пе? Осы біз 200-ді сатқындықтан, қоян жүрек қорқақтықтан, бір-біріміздің үстімізден донос болудан тойған жоқпыз ба? Біз енді бұдан былай азат елдің, еркін ойлы, үрейден азат адамдарды неге тәрбиелемейміз? Менің тілімді алсаңыздар, бір шөлмек сыраға бола балаларды қыспаққа алуды қойыңыздар. Бұл мәселе жабулы күйінде қалсын. Ал егер оған көнбесеңіздер, мен бұл істі баспасөз арқылы жұртшылық талқысына саламын. Төрелігін халық айтатын болады. Екінші айтарым, енді 15 күннен кейін соңғы қоңырау. Бір айдан соң жаңағы балалар мектеп бітіріп кәмелеттік аттестат алады. Оқу бітірерде түлектеріңіздің көңіліне дақ салатын не жөндеріңіз бар? Енді 1-2 айдан соң олар бір шөлмек сыра түгілі одан зорғысын ішеді. Тек адалдығын, кісілігін жоғалтпасын деп тілеңіз. Менің айтарым осы, апайлар. Тәрбие мәселесінде тым ұсақтап, қазымырланып кетпей, биіктей көрінуге тырысыңыздар. Беткеңестің 3 оқушыға байланысты алғашқы бөлімі осымен бітті. Ата-аналар бөлмеден шығып кетті. Ұстаз апайлар не қарсылық білдірмеді,
не рахмет айтпады. Көкбеттеніп сазарған күйі қала берді. Кейін Ердәулеттен сұрастырып көрсе, апайлар сыраның дауын сонымен доғарған көрінеді. Сірә Айжарықтың педагогикасы саналарына жеткен секілді. Бірақ мектептің қордаланып баттасып жатқан міні мұнымен түзеле қоймас. Ұрпақ тәрбиесін жаңа сатыға көтереміз десек, бар жұмысты әйелдерге артып қоймай, тәрбие тізгінін ер азамат өз қолдарына алу керек шығар. 2009 жылы шілде айында жазылған әңгіме. Сіз қалай ойлайсыз? Мектеп тізгіні, мектептегі тәрбие ер азаматтың мойнында ма? Автор Қабдеш Жұмаділов.